14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, құрметті жамағат. Асыл арна телеарнасында балалық шаққа саяхат бағдарламасы. Бүгін бізде керемет қонақ. Әнші, Қазақстан эстрада жұлдызы Ақылбек Жеменей. Ассаламу алейкум, аға. Ассаламу алейкум. Аман есен. Қалайсыз? Қош келіпсіз. Рахмет. Қош көрдік. Сіздің балалық шағыңызға саяхат жасаймыз. Біздің бағдарламаның аты балалық шаққа саяхат. Осындай керемет әнші, мына қазағымыздың сүйікті әртісі жұмыр жердің қай жерінде дүниеге келді екен? Қазағымның қай бұрышында? Содан бастайық туған жерден. Осы Қазақстанда туылғанмын, Аллаға шүкір. Маңғыстау облысы, Маңғыстау ауданы, Маңғыстаудың қара шаңырағы, Шетпе кентінде, Шетпе поселкесінде дүниеге келгенмін. Қалжыңдап, қай жерде дүниеге келдім дегенде айтамын да, Шетпеде Шетпенің роддомында депті. Шетпені білетіндер біледі, анау бір ескі больница болды, соның қасында роддомы болды. Енді қазір оның бәрін күреп тұрсады ғой деймін, жалпы сөйтіп қалжыңдайтыным бар, Шетпеде Шетпедегі роддомда деп. Адамның тұлға болып өсуі, өмірде бір жетістікке жетуі әрине кішкентай кезінен сол дүниеге келгеннен басталады. Кішкентай кезімізден балалық шағымыздан қалыптасамыз. Бірақ оның бізге тәрбие беретін, ақыл айтатын, ең бірінші аяқ басып жүрген кезде еркелететін тәртіпсіз болсақ орнымызға қоятын ол біздің әкемізбен шешеміз. Әке деген шырақ, шеше деген бұлақ деп айтып жатады. Сол әкемізбен шешемізден бастаса қандай адамдар еді, мінез құлқылар қандай еді? Жалпы әкем өзі өнер адамы. Домбырамен өлең айтқан кезде енді былай Маңғыстауға танымал сондай кісі болды. Ән домбырамен ән салады. Оның ішінде Ғарифолла Құрманғалиев атамыздың әндері. Кезінде осы Алматыға дейін келіп, осы Ғарифолла Құрманғалиев атамыздың мектебіне оқуға түскен. Былайша айтқанда мақтанатын еш жоқ. Бір көп, біраз студенттің арасынан сол мен әкем таңдап сол кісінің мектебіне түскен. Бірақ енді бұрын кезде өзіңіз білесіз ғой. Оқуға түсіп, қайтадан ауылға барып жаңағы сентябрьде қайтып келемін деп барған кезінде туған ағасы әкемнің 10 жас үлкен, ой, сен бармайсың, сен бұзылып бітесің деп жібермей қойған. Бірақ сол енді Маңғыстауда жаңа беташар немен үлкен былай танымал болып, дауысыда былай енді таланты бар деп өзім, енді өзім сол кісіге қарап өскеннен кейін, маған сол ең номер один әнші сол кісі сияқты болып есеп көз алдымда тұрады. Дауыс кәдімгі мен қазір енді көз алдымда ғой. Өмірі жа фонограмм не деген көрмеген кісілер ғой. Дастарханда әр жерде айтқан кезде мына жердегі шығатын тамыр кәдімгідей шығады да. Білеуленіп шықты ғой даяғанда. Сол тамырды кейде мына Қайрат Нұртасынан да көріп қаламын да, мына жерде тамырлар шығады да. Сол сияқты енді сондай танымал әнші, мықты әнші болды. Өзімді кішкентай кезімнен жалпы домбыраны үйреткен сол кісі. Көрсетіп, мына домбыра деп. Есім білгенде жалпы сол домбыраны жауыстым. Ал мінезі қандай еді саған деген деп? Ой, маған деген енді керемет болатын еді. Өмір қол көтеріп көрмеген. Енді әр семьяда жаңағы не біреудің әкесі, не шешесі кішкене не болады ғой, қаттылау болады ғой. Сондықтан да әкем өмір қол тигізіп көрмеген. Маңғыстау жақ енді ол әлі күнге дейін сол дәстүрді ұстап келе жатқан өңірлердің бірі. Дұрыс. Жыр жақсы көреді. Қазақилықты жақсы көреді. Жыр мектебі деген бар. Бір болмай қалған бір басқа тілде өлеңдер айтылып жатса тойдан кеп мен көріп жүрміз ғой, тоқтап тастайтын кездер болады жаңа. Енді мінезі бар ғой сіздің. Иә. Сен кішкентай кезіңде үйде жаңа айттың, ағамыз сондай бір жаңа көп ұрыспайтын, қол көтермейтін анамыз қандай адам болды? Анамыз да енді өте керемет кісі, бірақ енді сол жаңағы арасында шапалақ сол анамыздан жеп қалдым. Мен өзім жаңа бәріміз таяқ жегенбіз. Мен өзім жалпы кішкентай кезімде бір орында тұрмайтын жаңа қазіргі інілеріміз кішкентайларды көреміз ғой. Сол бір орында тұрған жоқпын. Осы Алматыға келіп те Анчуалпанға қатысқан кезде де әкемнен талай жаңа шым шыққан.
Ұрмайды ғой енді ол. Бірақ жоқ болып кетесің дейді де ол айтады. Мен білмеймін ғой, бала болып жүрген. Қазір мына жерде тұрғанда жоқ болып кетеді екен. Бір қарасат оны мысалы Дворец Республики ма, балкон жағына кіріп кетіп, болай шығып кетіп, запись жазатын кезде мороженое жеп қойып, жаңағы дауысты қарлықтырып, балалықты түр-түрін жасадық. Сондықтан да енді үйде анамыз кішкене не болды? Қаттыла. Дұрыс қой. Қатты дейтін дейді, қатты емес, бірақ жаңағы тоқшенектің несін, оқтаудың да бәрінің дәмін көрдік былай. Ол бастан өткен нәрсе. Иә. Ананың жаңағы сапалағының өзі. Иә. Жұмсақ. Қазір күнге дейін қорғамыз мысалы, сәл бірдеңе бүлдіргеннен кейін. Бірдеңе бүлдіріп қойсақ, әлі күнге дейін баламыз ғой. Қорқып, иә. Анасы бар адамды ешқашан қартаймайды деп, ана Марат ағамыздың әнінде. Сол әнді көп айтқам, сол әнді құтты есімін білген бірінші айтқан ән. Шет жүрсем сағынарым, жабықсам жағынарым. Ең бірінші ән, ең бірінші. Енді сен кішкентай кезіңнен осы Алматыға келіп, 9-10 жасында жаңа әнші балапанға қатысып, ол жерден жаңа бірінші орындарын алып жеңіп жүрген азаматтың бірісің. Әнді неше жастан бастадың негізі? Әнді енді мәлекемін ес білгелі ғой. Ес білген. Иә, домбыраны сүйретіп, үлкен домбыраларды сол әкем домбыраны көрсеткен, жалпы үйретіп бастап. Жалпы өзіміз семьяда бір сестрам дейді, апам, бізде апа дейді. Апа, бір ағам бар, одан кейін тағы бір. Екі апам, бір ағам, бір сосын қарындасым бар. Бесеуміз, иә. Жалпы барлығы былай не? Өнерге жақын. Бірақ сол ішіндегі мен шығар, сол кішкене өнер қуып кеткен, қалғаны былай әртүрлі мұнайшы, әртүрлі жұмыстарда сол Маңғыстауда қалды. Енді әкеңнің жетпеген арманына мысалы сен жетіп отырсың. Бүкіл Қазақстан біледі, бәрі жақсы көреді, сүйіп тыңдайды. Мектепте оқығанда қандай оқушы болдың? Мықты оқушы болдың ау деймін. Енді әсіресе химия, мектепке келгенде енді осы сұрақ қойылады ғой. Енді соны өзімнің жа қалжыңдайтын тағы бір жауабым бар. Мектепте оқымадым деп айтпаймын, оқыдым. Бірақ енді жаңа кірісіп оқиын деп бастайын деп отырған кезде сұрақ алып кетеді. Ән. Барсам, директор отырады, соның қасында тойдың адамы отырады. А мен сол былайша айтқанда 90-89-дан жаңа әнші балапанына бастағаннан сол записьтерді былайша айтқанда Маңғыстаудың бәріне танымал болдым да кішкентай кезімнен. Сүгірдің термесін айттым, содан көбі сүгірдің термесін айту үшін шақыратын. Кішкентай кезімнен бастап. Заказдар кішкентай кезден басталып кеткен. Әлеке. Сол жаңағы көз алдымда ол бір рет емес, көп рет болған. Жаңағы директордан келіп сұрап алып кетеді мектептен. Сол мен шығамын да жаңағы сыныптастарыма давай дұрыстап оқыңдар сабақтарыңды деп шығып кетемін сол. Мен бағана басында айттым ғой, адамның тұлға болуы кішкентай кезінен қалыптасады деп. Мүмкін директордың осылай сені сол жаққа жібергенде сені ұстамай, әйтпесе жоқ ол бармайды деп кедергі болса, тағдырды мүмкін өзгеше болар ма еді? Мүмкін өнерден сен қайтып қалар ма ең? Әй қойшы, бармай қойсам да болар ма еді деп айтуы мүмкін. Бірақ оның бәріне сенің осындай керемет азамат болуыңа директорыңыз да үлкен еңбегі өткен екен. Ойдап айт, бірақ жаңағы бір ретте болмаған жібермей қалады. Енді дұрыс қой енді. Бар, бар, бар деп. Сабақты оқу керек. Ал енді ауылға қайтып келейік. Шетпеге. Ауылдарыңда мен жаңа басында айттым ғой, осы біздің әсіресе мен Маңғыстау жаққа барған жақсы көретінім. Ол жаққа барсаң бір расында да қазақи дастархан, қазақтың ортасында отырып, тойдың алдында жаңағы дастархан жайып қойып, ақсақалдар келіп, олармен әңгімелесіп, әңгімелерін естіп отқан бір бөлек. Керемет. Тарихты айтып отырады. Сенің бала кезіңде, қазір енді жарайды. Қазір имандылыққа бірегей бет тұрған кезіміз. Жұмаға барсаң қазір мешіттерде орын таппай қаласың деп біз кешігіп барсаң. Сенің кішкенде кезіңде 5 жас, 6 жас, 7 жас кездерінде ауылда намаз оқитын ақсақалдар боп бет. Ауза шар деген мысалы естіңдеме? Енді өте керемет есіме, жаңа сіздің сұрағыңыз бойынша менің бір есіме, автоматым бір есіме түсіп отыр. Бізде мынау мектептің бір 5-ші, 4-ші, 6-шы кластары болу керек примерно. Сол кездерде ауылға бір молда келді. Маңғыстау ауданына. Жас жігіт. Бұл жігіт молдалықты үйретуге келді. Сонда
сол кезде енді бүткіл жан біздің ауданымызда 5 мектеп па 6 мектеп па бар, түгелі соған жазылды, қатысты. Шақырды, газеттен жарнама берілді, осындай молда келіп атыр, қатысуға болады деп, сол атаны мен де берді. Бүткіл класстастарымыз, достарымыз, бәріміз жазылды. Соған енді әлі күнге дейін өзім ризамын. Сол жерден кәдімгідей кішкене күл қуаламды, жаңағы әртүрлі фатиха болсын, бәрін не екен сол жерде бізге салып тастады сол жерде. Мектептегі апайларымыздан қорықпай, жаңағы ағайдан қорқатын болдым ғой мен. Бір жерге тойға кетіп баратқанда таң атпай барып зорға сұрап жібермей қалатын кейде. Зорға сұранып кететінбіз таң атпай үйінен барып. Алматыға келіп жаңағы үлкен-үлкен байқауларға қатысқаннан бөлек ауылда жүріп достарымен араласып, олармен ойын болып, бала бәріне үлгереді. Еңбекке де үлгереді, оқуға да үлгереді, тіпті ойнап та үлгереді. Бәріне үлгереміз. Айту уақыт жетеді бәріміз сол кезде. Ойыннан қандай болдың? Қай ойында мықты болдың? Енді әлеке ойын атауының бәрінен мықты болған шығармын түгел. Қандай ойын бар? Асық болсын, ләңгі болсын, турнир болсын. Қазақша күрестен өзім чемпион болдым. Ақтауға дейін Маңғыстау облысына да чемпион болдым. Қазірде қалжыңдап айтып қоямын ғой, аяғым қазір сынып қалды ғой. Бірақ сынбай тұрғанда кішкене байдып айтатын. Әншілердің арасында жаңа қазақ барысы бірдеңе деген болса, қатысуға болады деп те. Өйткені қазақша күресте кішкентайымнан қатысып өзім ағам алып барып, сол Маңғыстауда болды. Шетпеде өзіміздің зал болды, үлкен спорт школ. Сол жерде қатысып, бір күнде барып, содан жарыс болып отырған, соған случайно қатысып кетіп, бірінші орын алғаным бар, ең бірінші барғанда. Сегіз қырлы бір сырлы, дұрыс, жігіт деген солай болу керек. Жігітке жеті өнерді аз дегендей, достарың, мектептегі достарың. Ертең Маңғыстаудан осыны көріп отырады ауылда балалар. Достарың қандай еді? Аттарына тақсе. Достарым енді бар ма ауылда? Бәр бар, бәр қазір Ақтау қаласында. Енді барлығы бір-бір төбе болып алған. Негізі мықты жігіттер барлығы. Наурыз мейрамын тойлап жүрмеңіздер кішкентай кездерінде. Көп көше деген. Наурыз мейрамын осы Маңғыстауда мен шығар тойлаған деп па? Кішкентай кезімде Наурыз жақындағаннан бастап бізде басталады. Және маған өзі анам қазақ киімге қызық болады. Ол кездерде қазақ киім кішкене аз болатын, білесіз ба, сырдың ненің кезі Наурыз тойламайтындар. Ал бізде Шетпе кентінде мен жылына екі рет тойлайтын Наурызды. Бізде Маңғыстауда жаңағы Шетпе кентінде 14-інде тойлаймыз біз. Кәдімгідей үлкен киіз үйлер, айқай, концерт, қазандар жаңағы көп көже қайнап, иә. 14 күні болады бұл Маңғыстауда ауданында. Ал 22-сі Ақтау қаласында болады. Сонда екеуіне де қатысамын. Жіберіп көрмегенмін. Екі рет жыл сайын, екі рет, екі рет. Кішкентай кезім. Кішкентай кезім. Қазақ киім, ауылға да сыграй. Және де ақша лақтырады дегендей ғой. Екі қалта тоқ болып. Әкемнің құрдастары жалпы әкеңді көрген қалай өлмесін деп айтамын. Көрген өлмесін дейді. Әкемнің құрдастары қызықтап кішкентай кезімнен өлең айттырып қоятын. Айтқан сайын сол ақшасын лақтырып жаңағы қалтамыз толып стимул соны, иә, сағыз сатып алып, сникер сатып алып жаңағы бүйтіп құрды болып жүретінбіз. Жаңа айттық қой балалық шақ деп. Үйде мал болды ма? Мал болды. Түйе бақ, түйе саудық, анам біраз ғой. Еңбекке қалай болдың кішкентай кезіңде? Әлде ән айт көп. Сол жаңағы айтқандай ғой, сабаққа қол тимеген адам енді. Еңбекке де болады. Бірақ енді жер үй болғаннан кейін кейде жаңағы қора тазалап, жаңағы үйде от жағамыз, көмір тасып, қи тасып, ондайлар болды. Бірақ енді қатты жұмыс жасадым деп айта алмаймын. Мен үлкен ағам болды, серік. 77 жыл болған. Жаңа малды да соятын, жаңағы кішігірім жұмыстардың да бәрін сол ағам не істейді. Маған былай біз жаңағы үш ай каникулымыз басталғанда мал ауылға кетеміз. Жаңағы өзім әкемнің апалары, інілері, ағалары барлығы малшылар сол Маңғыстауда көбі. Сосын сол кезде таңғаламын, неғып жаңағы бір лагерь бірдеңеге қарай қашпаймыз да. Сол үш ай каникулымыз басталар басталмастан сол ауылға кетемін деп атқа мінгіміз келіп жаңағы мотоцикл айдаймын деп сол жаққа қашатынмын да. Сол ауылда жездеміз, Аманжан жездеміз тие берсін. Сол Аманжан жездеміздің айтатыны ғой жаңа менің әкеме,
осына келмендерші, құдыққа түсіп кетуі мүмкін деп. Сені ме? Иә, иә. Жылдамсың өйткен. Жоқ қой, бір бар, бір жоқ. Сондықтан да мал бақтым түр-түрін жасадым жалпы. Енді мынау үлкен, керемет үлкен тұлғалар бар мысалы үшін. Мұқағали әкеміздей, немесе жаңа Оралхан Бөкеев атамыздай. Олардың да балалық шағына қарап отсақ, ондай-ондай нәрсе болған екен өмірлерінде. Адам болғаннан кейін, әрине ерке болғаннан кейін, ана арқаң ұстап 10 жыл ерке болдым мен. 10 жыл. 10 жыл. Тура 10 жыл. 10 жыл ерке болдым. 10 жылдан кіші қарындасым бар. Сол қарындасым дүниеге келгеннен кейін кішкене қойып. Сен қалай білесің, сенің балалық шағың қай кезде тоқтады? Қалай есейгеніңді сезе бастадың? Әлі кейде бала болып кетемсіз шын. Әлі бала. Балалық шағалық жасайтынымыз бар. Сондықтан да осы енді ойланып қазір түр-түрлі ойларға кетіп сөйтіп жүрмін, былайша айтқанда. Енді есейіп жатқан сияқтысың ба? Кішкене түсініп бәрі дегендей. Менің ауылым есіме түскен кезде, расында да мен неге екенін білмеймін, осы үлкен күре жолының бойында біздің ауыл кішкентай ауыл, таудың етегінде. Сол ауылымнан бұрылып менің үйіме жете берген кезде бір 100 метр жерде бір үлкен сары тас бар. Енді соның жартысы жердің астында ғой деймін, өйткені әлі жатыр сол сары тас. Ешкім қопарған жоқ, машина айдан өтіп кетеді жоқ. Сол тас, мен барғанда сол тасқа тоқтаймын. Жай тас жерде жатқан кішкене ғана, соның үстіне отыратұғымыз, маңайында асық ойнайтұғымыз. Негені білмеймін. Сен қазір ауылыңа барсаң, сол балалық шағында тура қазір көз алдыңа қай жерге барар едің, қай жерді іздеп барар едің? Енді қай жер ыстық саған? Маған ыстық жаңағы Шетпек кенті, өзім туып өскен жерім, Маңғыстау облысы, Маңғыстау ауданы. Одан жаңа бір әңгіменің барысында айтып кеттім, жаңағы кезіндегі мынау қазақтар мен түркмендердің жаңағы шайқасқан жері. Ол сол біздің ауылдың ар жағында мынау атақты Шерғала тауы бар. Одан кейін Айрақты тауымыз бар. Мынау Батырхан Шөкенов ағамыздың барып клип түсірген жерлер. Енді ана жерлерді көрсең, мынау әлеге сізге былай түсіндірейін, жаңағы Америкадағы не бар ғой, мынау каньондар. Гранд каньон, иә. Гранд каньон. Соның кішігірім түрі ғой. Әдемі, әдемі нелер бар. Сол жерлер қатты ыстық, енді ана кішкентай кезімде біраз жүрген жерлерім, сондықтан да жалпы сол бір бара қалып атсам, достарым болсын, нелер болсын, бір сол жерді көрсеткім келеді ана жер. Ертегі болып отыр. Батырхан ағамыздың өзі сол жерге барып, біздің ауылға барып, ар жағында бір апта жатып, Сағым дүние деген бейнеклипін қазақ фильмімен бірге сол жерде түсірген. Соның енді ойланып қараймын да, мына тұрған каньонға барып түсіруге болады ғой. Нағып Батырхан ағамыз анау 4000 км жердегі менің ауылыма барып түсіреді да. Ода да үлкен бір мән жатыр. Әлі сенің шығатын биігің, сенің шығатын белестерің әлі алда. Қазір үлкен биікте жүрген азаматтарсыңдар. Сол биіктен түспей, қазағымның өнерін алға қарай қара нардай сүйреп жүре беріңдер. Рахмет. Аман есен болыңыз, бала шағын қызын көріңіз. Мынау үйдегі бала шағымыз үлкен азаматтар болып өсіп, қазақтың мақтанышы болып, Маңғыстаудың мынау намысшыл жігіттерін қатарынан көруге Алла нәсіп етсін дейміз. Үлкен рахмет саған. Рахмет сізге. Құрметті көрермен қауым, бүгін бізде бізден бірге сонау Маңғыстауға Шетпеге балалық шағына саяхат жасаған әнші Ақылбек Жемени. Сіздерге де айтарымыз, балалық шақтарыңызды ұмытпаңыздар. Ауылдағы достарыңызды хабарласып, балалық шаққа сіздер де бір саяхат жасап келіңіздер. Келесі кездескенше, хош сау болыңыздар.